أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті тыңдарман қауым, ардақты ағайын, Алла тағала баршамыздың ниеттерімізді қабыл етсін. Міне бүгін сіздерменен оқитын хадисіміз, бөлісетін хадисіміз бұл имам Науавидің 40 хадистер жиынтығындағы екінші хадис. Ислам, иман және ихсан сынды нәрселердің анықтамасы жасалған Жәбірейіл періштенің адам кейпінде келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан сұрақ сұраған хадисі. Бұл жалпы хадис ғұламалар тарапынан аталады, Жәбірейіл хадис деп аталады, аталып кеткен, және де аттарының ең ұлығы да бұл Умму Сунна деп аталуы. Қалай мынау Фатиха сүресі Құранның анасы, Уммул Китап, яғни кітаптың анасы, Құранның анасы деп аталған болса, тура сол секілді бұл хадис та Умму Сунна, сүннеттің анасы, яғни хадистердің анасы деп аталған. Себебі Фатиха сүресінде бүкіл Құранның ішінде одан кейінгі 113 сүреде айтылатын мағыналар, үкімдер, оқиғалардың баршасы Алла Тағаланың негізгі мақсаты сол Фатиха сүресінде білінгендіктен, білдіргендіктен оған кітаптың анасы дегендік секілді осы қазіргі сіздермен оқиын деп отқан, бөлісін деп отқан хадисімізде тура сол іспеттес хадистердің, сүннеттердің бүкіл тақырыптарын қамтып, соны ішіне алғандықтан, соны баурағандықтан Умму Сунна, Уммул Хадис, яғни хадистің, сүннеттің анасы деген атаққа ие болған. Бұл хадисте құрметті жамағат Омар радиаллаһу анхтан бізге жетеді екен. Ол кісі былай деп баян етеді. Ан Умара радиаллаһу анху айдан қала: "Байнама нахну джулусин инда Расулиллах саллаллаһу алейхи уассалама зата йаум". Бір күні әдеттегідей пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның айналасында жанында отырған едік. "Ис толаа алейна раджулун шадиду баяди сияб, шадиду савади шаар". Кенеттен біздің жанымызға бір адам шыға келді. Оның аппақ киінген, жаңағы шаштары қап-қара болғандығын көрдік. Сондай бейнеде бір адам шыға келді. «Ла юра алейхи асару сафар». Оның үстінен бір сапардың, жолаушының ізі көрінбейді. Яғни жолаушы қалай болады? Шаң тозаң болуы мүмкін, шаршаған болуы мүмкін, киім кешегі былғанған болуы мүмкін. Онда ешқандай нені көрмедік дейді, белгіні көрмедік дейді. «Уәлә яғрифуху минна ахад». Біздің арамызда да ешкім оны танымайды дейді. Бұны айтып жатуының себебі Омар радиаллаһу анху, себебі біздің арамызда біреу болатынбыз, біз оны танитын едік. Және жолаушы біздің арамызда емес, жолаушы дейін десек те, жолаушылық сипаты бойынан табылмаған. Яғни сахабаларды қараңыздаршы, қандай нәрсе айтып жатыр. Яғни қандай да мұсылмандар сол кезінде Меккедегі өмір сүріп жатқан, Мадинада жалпылама мұсылмандар бір-бірін міндетті түрде танитын болған. Біреусі көрмесе, біреусі барып қал жағдайын сұрайтын болған. Бәленше деген кісі келмей қалды, бәленше деген кісі таң намазында көрінбей қалды, не болды екен? Бәленше деген кісіні құптан намазында көре алмадық, жағдайы қалай болды екен деп қал жағдайын сұрасып, барып амандасып, соның барып жанынан табылатын болған. Яғни Омар да айтып жатыр, біз танымаймыз дейді. Егер мұсылман біреу болатын болса, біз танитын едік оны. Мұсылмандардың бір-біріне қаншалықты байланыста, қаншалықты тығыз қарым-қатынас екендігін көрсетіп жатыр да бұл нәрсе. Жолаушы дейін десек те, жолаушылық із көрінбейді бойынан деп жатыр. Хадисті жалғастырып, хатта жаласа иля наби саллаллаху алейхи уассалам. Тіптен сонша жақындап келді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жанына келіп отырды. Фа аснада рукбатайхи иля рукбатайхи. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға дізесіне тигізді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дізесіне өзінің дізелерін тигізді. Ва вадаа каффайхи аля фахизай. Сосын дізелерінің үстіне, сандарының үстіне не қылды дейді? Алақандарын жайып қойды дейді. Бұл жерде бір әдеп түсіндіріп отыр. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір ұстаз, бір мұғалім әлгі келіп жатқан кісі, бұл қазір хадистің соңында көреміз, Жәбірейіл періште болады. Адам кейпінде келіп жатқан Жәбірейіл періште. Бұл не қылды? Бір шәкірт іспеттес болып жатыр. Бұл жерден де көріп тұрмыз, түсінеміз, бізге нені білдірткісі келіп жатыр, бір ұстаз бен шәкірттің қарым-қатынасын көрсеткісі келіп жатыр.
Устаз жоғарыда отырған болса, оның жайына келіп, дизені дизеге қойып, санымыздың үстіне қолымыз жайып, міне содан ғылым, білім алайын деп жатырмыз. Міне шариғаттағы ғылымымыз, біліміз осылай әрқашан дамып отырған. Не қылды де, сандарының үстіне қолдарын қойды, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жақындап келіп отырып, солай істеді. Уақаля былай деп атты. Я Мухаммед, уа Мухаммед деді. Фахбирни анил ислам деп айтты. Маған ислам жайында хабар берші деп айтты. Фақаля Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Сол кезеңде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям былай деді. Әл ислам, ислам дегеніміз ән ташхада алла илаха илляллах ва анна Мухаммаду Расулуллах. Сенің деді дейді, Алладан басқа тәңір жоқ, және Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям оның елшісі деп куәгерлік етуің. Ең алғашқысы. Ва туқима ас-сала, және бес уақыт намазды оқуың. Ва туъти аз-зака, шама шарқың жететін болса, неғылуың, зекетті беруің. Ва тасума рамадан, рамазан айында ораза ұстауың. Ва тахуджал байта ин истата'та илейхи сабила. Күшің жетіп, қаражатың жетіп, жағдайың асып-тасып жатқан болса, шама-шарқың келетін болса, мүмкіндік тапқан болсаң, онда Алланың үйі болған Байтулланы қабаны зияретіп, қажылық жасауын деді. Бес нәрсені айтты пайғамбарымыз саласын. Ислам дегеніміз Аллаға және Алладан басқа тәңірін жоқ екендігіне және Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям оның елші екендігіне куәгерлік ету. Екіншісі, неғыл деді, бес уақыт намазды қаза қылмастан оқу. Мұсылманның парызы. Мұсылманмын деп намаз оқымау деген болмайды. Ертедегі ғұламаларымыз және сахабаларымыздың пайғамбарымыздың өзі елестете алмаған. Бір мұсылман мұсылманмын деп атап өзін, бірақ ешқашан намаз оқымау деген нәрсе мүмкін емес. Бір-біріне қарама-қайшы нәрсе бұл. Я оның мұсылманмын деген сөзінде бір ақаулық бар, бір кемістік бар. Әлі мұсылманшылықтың не екендігін түсінбеген. Я болмаса оның ақылында бір кемістік бар. Осы екеу нәрсенің біреусі. Бір адам жаңағы әрі мұсылманмын деп бес уақыт намазға жығыла алмауы, бес уақыт намазды қайым қылып тұрғы бойында тірілте алмау мүмкін емес. Сондықтан мұсылманбыз ба, бес уақыт намаз парыз екен. Үшіншісі нені айтты, Рамазан айында ораза ұстау, және де зекет беруіміз, және қажылыққа баруымыз деп бес нәрсені пайғамбарымыз салса алмайды. Қауаля садақты, әлгі сұрақ сұраған кісі рас айтасын деп айтты дейді. Сонда айналасында отырған біздер фа'аджибналла йасалу ва йусаддиқу. Әлгі кісінің сұрақты сұрап, бірақ соны дұрыс айтасын деп айтуына таңырқадық баршамыз дейді. Қалай сонда? Бір адам сұрақты сұрап жатыр өзі білмей. Бірақ оны артынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жауап берген кезінде ол не қылды дейді? Рас айтасын деп оны дұрыстады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Біз бұған таңырқадық дейді. Бұл қалай болды? Бұл білмеген болса, неге оны рас айтасын десе? Рас айтасын деп білген болса, не үшін деген сұрады деген сұрақ біздің ойымызға келді дейді. Сосын әлгі кісі сұрағын жалғастырып, фа'ахбирни анил иман деп айтты дейді. Маған олай болатын болса, иман дегеніміз не, соның анықтамасын бер. Иман дегеніміз айтып бер деп айтты дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қауал. Ән тумина билла, пайғамбарымыз салсам былай деп айтты дейді, сенің Аллаға иман келтіруің, ва мәләикатихи, оның періштелеріне иман келтіруің, ва кутубихи, оның кітаптарына иман келтіруің, ва русулихи, оның елшілеріне иман келтіруің, және де ва ляумил ахир, ахирет күнінің бар екендігінің иман келтіруің, және ва тумина бил қадари хайрихи ва шарри, тағдырға иман келтіруің, және тағдырдың ішіндегі жаңағы болып жатқан жақсылық пен жамандықтың жаратушысы сол Алладан екендігіне иман келтіруің, бұл иман деген нәрсе болып табылады деп пайғамбарымыз салса иманның анықтамасын берді. Қауаля садақта, әлгі кісі тағы да айтты дейді, рас айтасың деп. Бұл жерде қарайтын болса, құрметті жамағат, неғылды иманның анықтамасын сұрап, пайғамбарымыз салса иманның алты нәрседен тұратындығын айтып кетті. Ол да не еді? Ең бірінші әуелі Аллаға иман келтіру. Алланың бар бір екендігіне сену. Екіншісі оның бүкіл періштелеріне иман келтіру. Яғни періштелердің бар екендігіне, періштелердің белгілі бір қызмет атқаратындығына, періштелердің баршасының Аллаға үзбей истиғфар айтып, тәсбих айтып, құлшылық жасайтындығына сенуіміз. Және періштелердің қаншалықты мөлшерде бар екендігін бір Алла ғана біледі. Және де неге иман келтіру?
кітаптарға иман келтіру. Бүкіл келіп жатқан нау, негізгі 4 кітап бар, олық кітап. Және де қалған беттер бар, пайғамбарларға түскен, сахифа дейміз, сухуф дейміз. Бұлардың Алла Тағала тарапынан келіп жатқандығына, және де ішіндегі айтылып жатқан нәрсенің ақиқат анық екендігіне иман келтіру. Иман келтіріп қана қойма, осыған сай амал жасау. Мәселен, кей өзіміздің Құранымыздың, осы пайғамбарымыз салсам деген Құранның Алла Тағала тарапынан келгендігіне иман келтіреміз. Және де ішінде қандай Алла Тағала бір үкім айтқан болса, оның ақиқат екендігіне, сол үкімге сай амал жасау керектігімізге иман келтіруіміз керек. Және соны амалға асыруымыз керек. Алла Тағала Құранда неден тиған болса, содан тиілуіміз керек. Алла Тағала Құранда нені әмір еткен болса, соны орындау әр бір мұсылманның парызы екен. Сол секілді неде кітаптарға иман келтіру. Және сонымен қоса елшілерге, пайғамбарларға иман келтіру. Бүкіл пайғамбарлардың арасын бөлместен иман келтіру әр бір мұсылманның міндеті. Мысалы, нау христиандарды біз жәннатқа кірмейді дейміз. Шынайы мұсылман болмағандықтан, олар не үшін мұсылман болмады? Олар жаңағы істеген жаманшылықтарының, дінді бұрмалаушылықтарының жанында, олар соңғы түскен кітапқа, Құранға және соңғы жіберілген елшіге неғымады, олар иман келтірмеді. Алла Тағала тарапынан келгендігіне, Алла Тағала тарапынан жіберілгендігіне иман келтірмегендігі үшін олар мұсылман болмады. Сондықтан бүкілдей осы періштелер, кітаптар, елшілердің баршасына әрбір мұсылмандар неғылымыз керек, иман келтіруіміз керек. Олардың барша Алла Тағала тарапынан жіберілген елші екендігіне, соңғы Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям біздің пайғамбарымыз екендігіне, және біз сол кісінің үмметі екендігіміз иман келтіру. Және де неғылды, ол бил яумил ахир, ахирет күні иман келтіру. Ол не деген сөз? Әл-бағс, бағдал-маут, яғни өлгеннен кейін қайттан тірілу деген нәрсең бар екен. Мұна дүниеде болып жатқан, бітіп жатқан әрбір істің нәтижесін ертең біз ақыретте көреміз. Сол істеп жатқан әрбір ісімізге ақыретке барған кезімізде жауап береді екеміз. Яғни өлгеннен кейін махшар алаңында тіріліп, жиналып, Алла Тағаланың құзырына барып есеп береді екеміз. Әрбір тілімізден шыққан сөзге, көзімізбен қараған әрбір амалға, қолымызбен ұстаған әрбір іске, аяғымызбен жүріп барған әрбір амалға Алла Тағала құзырында жауап береді екеміз. Сол есеп қисаптың болатын күніне иман келтіру екен. Өкінішке орай, кейбір қандас бауырларымыз айтып жатады, ақыретке барғанда мынандай болады, ақыретте мынандай деген кезінде, ол жаққа кім барып көріпті, ақыретке барған соң көреміз деп, ақыретке сенбейтіндігін айтып жатады. Сол кісілердің құлақтарына алтын сырға, бүкіл ғұламалар, әхлі сунна уәл жамаға ғұламаларын баршасы айтқан, алайда кімде кім, мың жерден өзінің мұсылманмын деп айтсын сөзбенен, бірі ақыреттің барыл болғандығына иман келтірмейтін болса, ақыретте Алла Тағаланың алдына барып есеп беретіндігін иман келтірмеген болса, жәннат пенен жәннаттың бар екендігін иман келтірмеген болса, ол кісі мұсылман емес, шариғат табалдырын аттаған болып есептелмейді деді. Сондықтан құрметті жамағат, біз өзіміз ең әуелі мұсылман болуымыз керек. Ол не деген сөз? Жаңағы айтылып жатқан нәрселердің баршасына иман келтіру әр қайсымыздың міндетіміз. Әр қайсымыз. Қиямет қайымға барған кезде, жаңағы қияметте Алла Тағала біздерге бұл дүниеде жасап жатқан әр бір нәрсеміз жазылып жатыр, тыңдалып жатыр, жаңағы белгіленіп жатыр, көріліп жатыр. Бұның баршасы біздің Алланың құзырына барған кезде алдымызға ұсынылады екен. Соның әр қайсына Аллаға есеп береді екенбіз. Не дейді Құран тілінде? Астағфирулла, иқра китабак, міне амал дәптеріңді оқы, кафа би нафсика ль-яума алейка хасиба, бүгін саған осы кітап есеп беру тұрғысынан жеткілікті дейді екен. Сол кезеңде барған кезде жаңа күнәһарлар көздерінен жас ағып, көздерінен қан ағып жылайды дейді. Мәли хазал китаб ла йухадиру сагира ва ла кабира илля ахсаха. Бұл не деген сұмдық кітап, бұл қандай кітап? Бұл амал дәптер деген нәрсеге біз соншалықты иман келтірмеуші едік, соншалықты осындай болатындығын білмейтін едік. Біздің бұл дүниеде айтқан, істеген, көрген, барған, тұрған, жатқан әр бір үлкенді кішілі нәрсеміздің баршасын жазған екен ғой, баршасын жаңағы бекітіп алған екен ғой. Міне алдымыздан шығып жатыр, енді осының есебін бере алмай жатырмыз деп өкініш неғылады дейді. Өкініштің нәтижесінде көздерінен қан ағып жылайды дейді. Сондай күнәһарлар болады деп сол жайтты Алла Тағала бізге Құранда баян. Міне сондай күннің болатындығына, жаңағы сондай күнде барып Аллаға есеп беретіндігіміз иман келтіру әрбір мұсылманның парызы екен. Және де уа тумина бил қадари хайрихи ва шарри,
Нау тағдыр деген нәрсеге иман кетіру. Оның жақсылықтында, жаманшықтында жаратушысы Алла Тағала тарапынан болатындығына, Алла Тағала жаратушысы екендігін иман келтіру. Жақсылықтың баршасы Алла Тағаладан деп білеміз, я, жаманшылықты да өзіміздің істеп жатқан қол екі салдарымыздан кейде басымызға бәле кеп жатады, кейде басымызға сынақ келіп жатады. Бұның баршасын бір Алланың тағдыры деп біз не қылуымыз керек екен, білуіміз керек екен. Кейде адамдар қателесіп жатады, жаңағы жасалған жақсылықтар, жеткен абыройлар, жеткен мансаптар, жеткен жетістіктерін өзінің деп біліп, кейде басына бір сынақ келетін болса, Алланың сынағы ғой, Алланың жазғаны ғой деп, Аллаға жаман қылықтарын жаға салатын кісілер де бар арамызда. Сондықтан барша болып жатқан мейлі жақсылықтар боламы, мейлі жамандықтар боламы, мейлі жетістіктер, мейлі жаңағы нәтижесі болып жатқан амалдар боламы, қандай мансап, атақ құмар болатын болса, бұның баршасын біз тағдырымызға жазылған нәрсе деп білуіміз керек. Тағдырға иман келтіреміз. Тағдырымызға бар нәрсе міндетті түрде болады, орындалады, ол орындалмай кетпейді. Тағдырымызға қандай рызық несібе жазылады, тағдырымызға қандай оқиға, қандай мәселе жазылады, соның баршасы міндетті түрде тұрады. Деген. Бізге әуел баста лаухыл махфузда жаңында тағдыр тақтасында Алла Тағала біздің пешенемізге жазып қойған нәрсесі бар. Ол міндетті түрде орындалады. Жаңағы тағдыр тақтасында біздің деміміз, біздің несібіміз бітетін күні біздің ажалымыз келіп, неғылады ол дүниелік бақилық боламыз. Сондықтан тағдырға иман келтіру әрбір мұсылманның міндеті. Себебі тағдырға иман келтірмесек, біз Аллаға қарсы келіп қоюымыз мүмкін. Неге бұлай істедің? Неге үйттің? Неге бүйттің? Неге анаған бердің? Неге маған бермедің, неге маған ғана болады, неге оған болмайды деген секілді Аллаға қарсы уәж айтып қоймыз мүмкін. Аллаға қарсы пікірлер білдіріп, бұның баршасы тағдырға иман келтірмеген нәтижесінде. Соңында кісілерді көріп жатамыз, бастарына келген кейбір кішкене сынақтардың қасына шыдай алмай, өздеріне қол жұмсап жатады, жаңағы жаман қылықтарға барып, ішімдікке салынып жатады, я болмаса аузынан ауыр сөздер шығып жатады. Басқаларда бар, менде жоқ. Бәлінші жаңағы ұрлық жасап жүрген болса да, бәлінші деген кісі кісілердің ақысын деп жүрген болса да, бәлінші деген кісі жаңағы шариғатта тиған өсім қорлықпен шұғылданып жүрген болса да, жем қорлықпен шұғылданып жүрген болса, елді алдап арбап жүрген болса да, менен жағдайы жақсы деп жаңағы Алланың тағдырына наразылық білдіріп жатыр. Астағфирулла, бұл сөздер дұрыс емес. Бұл сөздерден тыйылуымыз керек. Бұндай сөздерді айтуға бір мұсылман баласына жараспайды. Себебі тағдырға иман келтірген кісі анау артық мынау төмен мен демейді, анада бар менде жоқ демейді, менің тағдырымда не бар, мен соны көріп жатырмын, оның тағдырында не бар, ол соны көріп жатыр деп солай иман келтіреді. Және де болып жатқан жайттарға, басына келіп жатқан сынақтарға егерде деген сөзді айту тағдырға иман келтірген кісінің сөзі емес екен. Себебі пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтады, егерде деп айтпаңдар бір нәтижесіз амалдарға, жетістікке жете алмай қалған болсаңдар, нәтижесіз амалдарды қолда қалып қалған болсаңдар, егерде деп айтпаңдар, егерде бұлай істегенде, егерде сүйткенде, егерде бүйткенде деген сөзді ауыздарыңа алушы болмаңдар. Бұл сөз шайтанға есік ашады, шайтанның сөздерінен деп пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде. Сондықтан бізде бұл сөздерден аулақ болуымыз керек. Яғни тағдырға шынайы иман келтіру. Сіздің менің тағдырыма не жазылған болса, ол міндетті түрде дүниеде орындалады. Әлгі артық кісі, төмен кісі өзінің тағдырындағысын көріп жатыр. Мен сіз өзімнің тағдырымдағын көріп жатырмыз. Біз осылай иман келтіруіміз керек екен. Міне осы жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям иманның анықтамасын беріп кетеді. Сосын әлгі кісі адам кейпіндегі келген періште Жәбірейіл сұрағын жалғастырып, маған олай болатын болса, фа-ахбирни анил ихсан, ихсан деген нәрсе не, соны хабар бер дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, ихсан деген нәрсе, ән тағбудалла кәәннәка тарағу фа иллам такун тарағу фа иннаху ярағ, сенің Алла Тағаланы көріп тұрғаныңдай сезімде тұрып Алланың құзырында құлшылық жасауын деді. Алланы көріп тұрғандай, бір кісінің алдында тұрған кезде, яғни кісінің амалы, сөзі басқаша болады, іс қимылы басқаша болуы мүмкін. Яғни бұл жерде қияс лухалық біл махлюқ, жаңағы жаратқанда жаратылғанға ұқсату емес, мысал түсінікті болу үшін айтылып жатқан нәрсе. Яғни біздер Алланы бейне бір көріп тұрғанда құлшылық жасауымызды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ихсандық дәреже деп жатыр. Сен оны көрмесең де фа иллам такун тарау фа иннаху ярау, сен оны көрмесең де ол сені көріп тұр бәрібір дейді. Яғни мен Алланы көріп тұрмын деп құлшылық жасай алмасам да, Алла мені бәрібір көріп тұр ғой деген сезімде тұрмыз керек енді. Сонда біздің намазымыз, сонда біздің оразамыз, сонда біздің сөзіміз, сонда біздің өзіміз түзелді дегенбіз.
Яғни Алла мені көріп тұр десе, қандай сезімде боламыз, иә? Сонда ғұламаларымыз бөліп жатады. Мынау ихсандық дәреже құлшылықта болады. Мұрақаба деген қосымда тағы да бір дәреже бар. Бұл жалпылама 24 сағатта Алланың бақылауында болғандығын пенденің сезінуі деді. Ихсандық дәреже бұл құлшылықта иманның шынайы шыңы болса, иманның кемелділік дәрежесі болатын болса, яғни сіз сондай сезімде тұрасыз, намаз оқып тұрған кезде Алла мені көріп тұр деген шынайы бейнеде тұрасыз. Құлшылық жасап жатасыз, зікір айтып жатасыз, садақа беріп жатасыз, жаңа ораза ұстап жатасыз, қажылыққа барып жатасыз, бір қайырымдылық жасап жатасыз, мені видеоға түсіріп жатыр, мені жаңында телевизордан шығарып жатыр деп қайырымдылық жасамайсыз, мен Алла көріп тұр деп жетімге көмектесесіз, Алла көріп тұр деп жаңында жетімнің басынан сипайсыз, Алла көріп тұр деп мешіт салдыртасыз, Алла көріп тұр деп медресе салдыртасыз. Бәленше мені атақтасын, атақ даңқ берсін, бәленше мақтасын деп емес, міне бұл шынайы иманның, шынайы құлшылықтың шыңы екен, ихсандық дәрежеде дейді. Сол секілді мына 24 сағаттық сөйлеп жатқан сөзімізде, істеп жатқан амалымызда жатамыз, тұрамыз, отырамыз, су ішеміз, тамақ жейміз, біреумен мәміледеміз, сол дәрежеде де біз не қылуымыз керек екен? Құдай тағала мені көріп тұр деген сезімде болуымыз керек екен. Бұл дәрежені ғұламаларымыз не деді? Мұрақаба дәрежесі деді. Мұрақаба деген сезімде болу қандай болған десек, айтайық, бұл жаңағы әрбір сөзімді мен сөйлеп жатқан кезімде Алла мені тыңдап тұр ғой. Алла самиан, Алла басыйран, Алла естуші, Алла көруші деп бір нәрселерді істеуім, бір нәрселерді сөйлеуім, яғни әрбір ісіме, әрбір қимылыма мұқият болуым. Қадамымды басатын қадамды ойланып басуым. Алла менен ертең осы басқан қадамынан есеп алады. Есебін бере алатын жағына қарай баруым. Есебін бере алатын қадамымды басуым, есебін бере алатын сөзімді сөйлеуім, есебін бере алатын нәрсемді жеуім, міне бұл жаңағы айтып жатқан күнделікті 24 сағатымызда болуымыз керек болған, жетуіміз керек болған мұрақабалық дәреже екен. Сонда әлгі кісі сұраған кезде пайғамбарымыз ихсан дегенімізді, Алла сені көріп тұрғанда құлшылық қылуың, сен Алланы көрмесең де Алла сені көріп тұр деп сөзін түйіндейді. Және де әлгі кісі сұрағын жалғастырып, фа ахбирни ани саати, маған қиямет қайым жайында хабар берші дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Мәл масулу анха би ағлама мина саил", сұралып жатқан кісі сұраушыдан оның мән жайын анық білмейді, қашан болатындығын білмейді деді. Сұралып жатқан кісі өзі де, сұраушы жаңағы Жәбірейіл періште де. Сонда пайғамбардың жауабын қарасаңыздар, сұралып жатқан кісі, яғни мен, сұраған кісі, яғни сенен артық білмеймін деп жауабын қатады. Сонда әлгі кісі сұраған жалғастырып, олай болатын болса, фа ахбирни ан амаратиха, жаңағы болатын қиямет қайымның белгілерін маған айтшы дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Оның белгілері ан талидал амату раббатаха ва ан тарал хуфатал урат العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان". Қандай деді? Күңкісі, қызметшісі өзінің қожайынын дүниеге келтіру деді. Қызметшісі өзінің қожайынын дүниеге келтіру. Бұны ғұламалар қарайтын болса, қызық ғұламалар хадиске түсініктеме берген кезде хадисін шарқында айтады. Сондай заман бұзылады дейді. Қиямет қайым жақындаған кезде бала әкеге, қыз шешеге мойынсұнбайтындай болады деді. Яғни ата-ананы тыңдау былай тұрсын, ата-ананың сөзін аяқ істетіндей дәрежеде болады деді. Қарттар үйі ашылып, ата-ананың сөзі жерге тасталып, ата-ана қарттар үйіне беріліп, ата-ананың сөзін құлақ аспай, ата-ананың сөзін менсінбейтіндей, ата-ананы жаңағы адам құрына көрмейтіндей дәрежеге барады деді. Сонда қожайыны бала-шағасы болады, қызметшісі ата-анасы болады деді. Сондай бір жағдай келеді деді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Ан талидал амату раббатаха", бір күн өзінің қожайынын деп келтіреді хадисте. Яғни қызметшісі қожайынын дүниеге келтіру деген сөз деді ғұламаларымыз. Ол не деген сөз еді? Бала ана әкеге, қыз анаға мойынсұнбайды. Расында құрметті тыңдарман қауым, жамағат, сондай қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Сондай ата-ана бар, баласына сөз айтудан қорқады. Баласы себебі қорқытып тастаған: "Менің жұмысыма араласпа, мен өз өзіме шешім қабылдаймын, менің иманыма, менің намазыма, менің басқа да тірліктеріме сен араласушы болма, намаз оқиын ба оқымайын ба өзім білемін, орамал тағамын ба тақпайын ба өзім білемін, ішемін ба жемеймін ба өзім білемін, қайда барамын қайда тұрамын өзім білемін" деп ата анасын басып тастаған, ата анасының сөзін тыңдамайтын, ата анасының сөзіне құлақ аспайтын жастар өсіп келе жатыр. Міне сондай қоғамдамыз. Міне сол нәрселерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
қиямет қайымның белгісі деді. Құранда керісінше бізге айтады, атанаңа сен туф деген сөзді қайтарма, көңілің түсірме, оған қабақ шытпа деп жатып Алла Тағала. Қабақ шыту былай тұрсын, атанасын қарттар үйіне тастаған адамдар қаншама, атанасына дөрекі сөздер айтатындар қаншама, атанасын менсінбейтіндер қаншама, ата анасының сөзіне құлақ аспайтындар қаншама, атанасын тыңдамайтындар қаншама. Алла Тағала біздердің баршамызды бұндай қылықтардан сақтасын, біздерге бұндай ұрпақтар нәсіп етпесін, біздерге нәсіп еткен ұрпағын тек қана шынайы Құранға, тек қана шынайы хадиске мойынсұнатын шынайы ұрпақтардан болуын нәсіп етсін. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисін жалғастыра отырып не деді? Сондай бір кісілер деді, жалаң аяқ, яғни киерге аяқ киімі жоқ, үстіне киерге киімі жоқ шопандар, қой бағушы кісілер деді, мынау үй тұрғызуда жарысады деді. Бір бірінен дүниелік тұрғыда жарысады, бір бірінен жаңағында мансап қорлықта жарысады. Яғни қоғамның бейшара болып жүрген кісілері жалпылама айтқанда, жағдайы жоқ кісілердің жаңағындай мақтаншақтықпенен, жаңағындай дүниелікпенен, жаңағындай басқа да қылықтарменен өз ара жарысулар деді. Расында қарайтын болсақ, дүниеде қоғамда сондай нәрселер болып жатыр. Сондай жайттердің куәгері болып жатырмыз. Өзінде жоқ болса да, кісілер өзіндегін жоқ нәрсені бар қып көрсеткісі келетін кісілер шығып жатыр. Мәселен ки, өзінде жоқ, жаңағындай жағдай келмесе де, қарызданып, қауғаланып, ол былай тұрсыншы, сондай кісілер, себебі ұстаз болғандығымыз үшін білеміз, көп деген жастар сұрақ жатады. Мәселен ки, ата-анам дейді, мынау банктен кредит алып, той жасайын деп жатыр. Себебі не десең, бәленше той жасапты, бәленшенің баласын былай үйлендірді, бәленше қызын былай ұзатты, мен де олардан қалмауым керек деп, шерге ас таппай отса да, жаңағы банктен барып, қарызданып былай тұрсын, Алланың тыйған, тыйым жасаған, жаңағында өсім қорлығына процентке кіріп, неғылады, той жасайтындай, жағдай жасайтындай, жағдайға жетіп жатырмыз. Міне бұны пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям сонау 14-15 ғасыр бұрын өзінің хадисінде айтып кетеді. Және де ғұламаларымыз осы хадиске түсініктеме берген кезінде, сондай заман бұзылады дейді, жаңағы қоғамның ішіндегі, былайша айтқан кезде, басшылық қасиетке ие болмаған, шынайы саналы емес, шынайы жаңағындай тектілі болмаған кісілер халық басына шығады, ел басына шығады, жаңағындай халық басқарады деп айтады. Сөйтеді олар халықты адастырады, өздерінің адасымен қоса деген секілді түсініктемелікті беріп кетеді. Сосын жаңағы хадисін жалғастырған кезде Ибн Омар жеткізіп жатады, фүмін тәліқа әлгі кісі кетіп қалды дейді. Әлгі кісі сұрақтарды сұрады, пайғамбар осылай жауап бергеннен кейін кетіп қалды дейді. Фәләбистум әлиен, мен кішкене кідірдім дейді. Кішкене кідірдім. Сымма қоля. Пайғамбарым салсам сұрады. Я Омар, әтәдірі мәне сәйіл. Я Омар, сен менен сұрақ сұраған кісінің кім екенін білесің ба деп айтты. Сонда Омар радиаллаһу анһ керемет жауап қатады. Бұл жаңағы сахабалардың да әдебетін. Біздердің де солай әдебіміз болу керек. Кейбір кезде білмеген нәрсеміздің баршасын білем деп те айтатындай кісілер шығып жатады. Білмегендігімізді білмеймін деп айту, ол шынайы тақуалығымыздың, шынайы дұрыс жолдағымыздың көрінісі болып табылады. Сонда Омар радиаллаһу анһ не деді? Аллаһ ва расулуһу алам. Бұл жалпы сахабалардың әдебетін. Біліп тұрса да білмейтіндей қылып негізгі айтуы міндеттеретін Алла және оның елшісі ғана біледі дедім. Сонда пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям айтады, қалай фа иннаху жибрил, расында ол жибрил еді, атакум юаллимукум динакум, сендерге діндеріңді үйрету үшін жіберілген, келген бұл жибрил періштетін деп пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям осы хадисін түйіндейді. Міне құрметті жамағат, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осындай бір ұзақ бір хадисін Омар радиаллаһу бізге жеткізеді. Жаңа жоғарыда айтқанымыздай, бұл жерде бұл хадиске ғұламаларымыз, хадис ғұламалары анықтама берді. Умул хадис, умму сунна, хадистердің сүннеттердің анасы деп айтты. Себебі бұл хадисте көріп отқандығымыздай, бес нәрсені шынайы сұрады. Бес нәрсе қандай еді? Біріншісі ислам жайында сұрады, екіншісі иман жайында, үшіншісі ихсан жайында, төртіншісі қиямет жайында, бесіншісі қияметтің белгілері жайында. Жәбірейіл періште адам кейпінде кіріп, жаңағы пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям сұрақ сұрады. Бұл сұрақтың түп тамыры біздерге, мұсылмандарға бір нәрсе үйрету үшін еді. Сондықтан
Міне, пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям Жәбірейілге жауап беру арқылы біздерге исламның шынайы тіректерін, иманның негізгі рукындарын және де ихсандық дәрежені, қиямет қайымның шынайы тек қана Алланың құзырында ғана оның қашан болатындығын айтады және де қиямет қайым белгілерін білдіріп отыр. Міне, бұлардан біз түйіндейтініміз, құрметті жамағат, біздер міне исламымыздың негізгі тіректері, иманымыздың рукындарын үйреніп, соған амал жасауымыз керек. Сонымен қатар, бұл жерде, бұл хадистерде хадисте пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям көптеген нәрсені үйретті. Сол үйреткендердің ішінде міне ұстаз мен шәкірттің қарым-қатынасын үйретті, шәкірттің әдебін үйретті. Бір шәкірт келіп ұстазға жаңағы тізесіне қойып, шынайы шариғатта білім алу керектігін үрдісті үйретті. Міне содан бастап біздер қалыптасқан үрдіс шәкірт пен ұстаз арасындағы үрдісті, дәстүрді пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям осы Жәбірейілге періште көрсету арқылы үйретіп кетеді. Және де жаңағы жоғарыда айтқанымыздай, бұл жерде шынайы бауырмашылықтың да көрінісін көрсетті. Мұсылмандар, біз бір-бірімізге бауыр болуымыз керек, бір-бірімізді жақсы көруіміз керек, Алла үшін бір-бірімізді сүюіміз керек, Алла үшін жаңағы жақтырмайтын жағдайларымыз, жақтырмайтын кісілеріміз де болу керек. Біз мұсылманымыз, бауырымыздың бойынан шынайы жаман қылық, шариғатқа қайшы қылық көрсек, мұсылман бауырымыздың сол қылығын жек көрейік, мұсылман оның тұла бойын емес, бауырымызға барып ескертейік, бауырым сен осындай амал жасадың, осындай қателестің деп бауырмашылыққа тартайық. Міне бұл жерде не қылды деп, біздің арамызда болмаған деді. Біз танымайтын кісіні бізге келді. Бұл жерде шынайы мұсылмандар өзара бауырлық, тұтастықты көрсетіп тұрғандығын айтып жатыр. Сондықтан құрметті тыңдарман қауым, Алла тағала баршамызға саналы жаңағы ақыл берсін, шынайы иман берсін, иманымызға шынайы ықылас берсін, осы құлшылығымызды шынайы жаңа пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқандай ихсандық дәрежеде жасауымыз нәсіп етсін. Ғұламаларымыз айтқандай, әрбір сөзіміз, әрбір амалымыз, әрбір қарауымыз, баруымыз, көруіміздің баршасы мұрақабалық дәрежеде, Алланың бақылауында тұрғандай дәрежеде болуды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Шынайы Алла тағала білімімізді арттырсын. Алла тағала баршамызға сол білімге сай ықылас ниетімізді арттырып, Алла тағала баршамыздың құлшылығымызды өз құзырында қабыл еткен құлшылықтардың қатарында болуды жазсын. Уа ахиру дағвана әнил хамдулиллахи роббиль аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.